Еркебайды үлкен экраннан көруді тараздықтар да тағатсыз күткен екен. Қала кинотеатрларында бос орын болмады. Мәселен, мына 100 адамнан асатын залдың өзі түгел толды. Әсіресе жас буын өкілдері жарнамасын көріп жаппай келген. Ата-аналардың да қарасы қалын. Түскі сеанстардың билеті тез таусылып, кешкі уақытқа да көрермен көп жиналды. Еркебай отандық фильмі маған қаттынады. Себебі ол жерде Еркебай түрлі айла тәсілдерімен өз қырларын көрсетті. Және осында Қазақстанда жас өспірімдерге арналған комедиялық фильмдер көп болса, жас өспірімдер дами беретін еді. Еркебай отбасылық комедиясы көкшетаулықтардың да көңілінен шықты. Шытырман оқиғаға толы туындыны тамашалауға келгендер көп, заллық толы. Әсіресе балалардың қуанышында шек жоқ. Қылмыскерлерге жалғыз өзі төтеп берген 9 жасар Еркебайдың өжеттілігі таңдай қақтырып, қылықтары күлкіге қарық қылды. Кішкентай көрілменге ұнағаны да сол. Маған фильм Еркебайдың бұзықтығымен ұнады. Фильм көптеген заттарға үйретеді. Ол фильмнің ерекшелігі Еркебай өз бұзық бала болып, өзінің қателігін түсініп, жақсы бала болып шықты.